жалпы мынау елімізге белгілі жақсы актер Дастен Шәкіров деген актер бар. Білесіздер, сол Дастен Резерват деген атпен толық метрлі фильмге ойластырып жүрген сценарий. Мирмани Нұрлыбек деген сценарий шегетекеуі Дастен осы сценарийді ұсынды. Жалпы содан кейін жаңағы ақылдасып отырып Дастен бар, жаңа асында әлі Әшімовтің мәдениет пен өнерді қолдау қорының құрылтайшысы Мейіржан Оразбаев Дастен Шәкіров үшеуміз ақылдасып оны сериал қылып түсірсек деген ой келді. Жалпы сөйтіп Мейірманияға айтып бұны басында 8 серия қылып жаздық, содан кейін барып 12 серияға создық. Сонымен резерват деген атпен шықты басында, кейін қақпан деген ат қойдық. Жалпы содан басталды негізі. Сценарий басынан ұнады негізі, бірақ бұл кішкене триллер жанрында жазылған сценарий болды. Ішінде жаңағы қорқынышты сәттермен кішкене фантастика деген сияқты дүниелер болды. Соның бәрін жөндеп криминальный драма жасадық, барымыз ақылдасып отырып сол. Сериал болған екен, Гүлнар мен Жазираның сахнасын көбейттік, көбірек жаңағы интрига болсын, әрине ол қыз болған екен, әкесін қызғанады, анау басы бос келіншек деген сияқты, бұл әрине ол көрерменге ол жағы кішкене интрига, әйелдердің арасындағы тартыс ол қызық болады. Сөйтіп отырып, ақылдасып отырып жазылған үлкен дүние болып шықты. Әрине бұл сериал енді жалпы басқа сериалдарға қарағанда бұның локациясы көп, көп жер ауысып отырады, тау тас, сондықтан табиғат, негізгі біздің мақсатымыз көрсеткіміз келгені жаңағы орманшы дейді, егір дейді, қорықшы дейді, солардың еңбегі. Әрине қорықшы болып тау таста жалғыз өзі өмір сүріп жұмыс жасау үшін ол табиғатты ерекше сүю керек ол адам. Тау таста өмір сүріп бүкіл өмірін сол табиғаттың тазалығына, жаңағы аңдарды қорғау, табиғаттың әдемілігін сақтау, оны тек қана жан тәніңмен ғана жақсы көрсең ғана сондай маманды таңдайсың. Сол егірдің образын шығару деген, жалпы соны көрсету халыққа, бұл айтқанда елене бермейтін мамандық халықтың арасында. Жалпы біздің қоршаған ортаны сақтап отырған сол кісілердің еңбегі. Бұл енді шындыққа келгенде біз енді олармен де сөйлестік, азғантай айлыққа сондай жұмыс жасау енді ол кісілердің. Біз соны көрсетуді, егірлердің еңбегін, оның қиыншылығын, оның күнде жаңағы браконьері бар, басқасы бар, соның қақтығыс, соны көрсету, сонымен кейін жаңағы адамның жаңағы табиғат қалай таза болса, адамның жан дүниесін сол жаңағы егірдің тазалығын көрсету, сол мақсатта түсірілген дүние болды. Бүгін жаңа экология мәселесін не көп тоқталдық, жаңа фильмде оны көрсетіледі. Әрине ол енді ең бірінші локация таңдау өте қиын болды жалпы. Өйткені бір жерлерде бізде енді жабайы орман жоқ қой, Алматы төңірегінде алысқа кете алмаймыз. Сондықтан жаңағы бізге ну орман керек, ешқандай былай айтқанда өлі орман, ешқандай артық дыбыс естілмейтін. Адамның даусы да, машинаның даусы да, былай айтқанда иттің де даусы естілмейтін. Сонда жерлерде енді бізге бәрібір сүрген кезде осы қиыншылықтар бәрібір естіліп қалып жатты, машина өтіп кетеді, болмаса жаңағы бір жерде үй жүріп атады деген сияқты. Кейбір жерлерде мысалы аққайыңда түсірген жерлерде, кейбір жерлерде бір жерде туристер демалып жатады, олар шулайды. Деген қиыншылықтар әрине біз мынау Иск көлінде түсіргенде, Көлсайда түсіргенде, жалпы орманның ішінде тауда түсірген кездерде біз қорыққан жеріміз жылан, кене деген мәселе бар. Осы жаңа қызмет жасап жүрген жігіттерді, болмаса әртістерімізді шағы болмасын деп, солардың өміріне қауіп төнбесін деп осындай қиыншылықтар болды әрине. Бірақ құдай сақтап, әйтеуір аллаға шүкір аман есен түсірдік. Үлкен жаңағы жол мәселесі, алыс жол, көліктермен жүреді, жол таңдамайтын көліктер көп керек болады, сондай мәселелер болды жалпы. Бірақ қиыншылығынан қызықшылығы көп болды. Ең бастысы жаңағы
sürü tobu öte bir üydün balasınday tatu tatlı jağa bir jağadan bas bir jeğinden kol çıkarıp jaqşı jumış jasadı. 12 saat 16 saatqa şin jumış isteken kezler boldı. Tüngü saat 12'de gelip taŋ saat 4'te turıp jağa sürülüm alağına keletin kezler boldı. Soy toqtamay jumış jasadı. Jalpı endi bir erekşe bir film çıktı degen oyumuz var. Yani Dastan'ın serialdağı birinci debütü. Elimizde bir tağı da bir jaqsı rejissör keldi dep men senimen aytalam. Sonmen qatar jaŋa bas rolde oynagan Aydar do somdagan Nurlan degen aktyorumuz birinci debütü alğaşkı filmde ol da bir jaqsı aktyor keldi dep degen senimen aytalam tağı da. Sol sıyaqta endi mınaw bizde bas rolde Egirdin rolünde bizge Dulu'ga Akmoldanı rejissör taŋdap aqıldasıp en bası bizim filmin jügün arqalaytın alıp çıqatın jaŋa Egirdin obrazın tolıq aşa biletin bir filosofiyalıq rol go negiz ağır rol Dulu'ganı taŋdadıq. Dulu'ganın qasında negizinden qat tanıla qoymağan jas aktyorlar jumış jasadı. Ekrandan köp körünüp körülmen çarşatpağan ар түрлі образда болды барлығы. Қыздарымыз да жаңағы Айымбек Мат жаңа бас рөлде қызымыз Сәния Ерзат. Сол қиыншылықтардың бәріне актерларымыз да ешқандай мінез көрсетпей, қиналғандарын білдірмей, шаршағандарын білдірмей, қарны ашса да қарны ашқандарын айтпай түсті ғой. Жалпы енді кез келген режиссер тәжірибесі бар. Ел танитын актерлар түсіргісі келеді. Өйткені ол режиссерге да жұмысқа оңайлау болады, көмек түседі. Жалпы Дастанмен ақылдасып отырып, біз жалпы жастарды көрейік. Бұрынғы негізгі мен таңдағанмен жалпы бәрібір режиссердің көңіліне қарайсың. Өйткені ол режиссердің ішінен шығатын туынды, режиссердің жүрегіне жату керек ол актер. Өзінің ойында жүрген, көкірегінде жүрген кейіпкерді ол экраннан көру керек. Сонда ғана режиссер ашып жұмыс істей алады. Ол сол Нұрланның енді бір басқа актерларға келе бермейтін өзінің бір харизмасы бар. Бізде көп актерлар басты рөлде былай айтқанда герой ойнайтын актерлар көбісі құсайды. Ол бізде көбіне мынандай болу керек деген сияқты жан-жақты болу керек, ол күшіде болу керек, ақылды болу керек деген сияқты бізде сондай не қалыптасқан. Біз енді ол археолог болған екен, археологтың баласы болған екен, өмірін сол археологияға арнаған екен, соған деген өзінің фанаттық көзқарасы болған екен. Нұрланның образы маған, менің көзіме көрінді сондай ол. Ол тек қана бірақ нәрсені көріп тұр, өзінің жаңағы қойған мақсатымен, өзінің жұмысын қатты жақсы көреді, сол жұмысынан тек қана нәтиже көру керек. Оған дүние ақша маңызды емес. Ондай қулық сұмдық жоқ. Тек қана бір бағыттағы сол Нұрланды мен көзінен ойынан көрдім соны жалпы. Сол режиссермен ақылдасып сол бас рөлге бекіттік. Жалпы енді аудитория жайынан айтсақ, жалпы бүкіл қазақ тілді көрермендердің барлығы көру керек жалпы мен ойым. Ол енді жасына, жастардан бастап, плюс 10 деп айтамын мен жалпы. Плюс 10 жастан бастап, 90 жасқа шейін көретін дүние болады, фильм болады деп ойлаймын. Жалпы енді алатын әсер, ең бірінші біздің мақсатымыз бұл фильмді түсіргенде жаңа орманшы дейді, қорықшы дейді, сол кісілердің еңбегін көрсету. Одан кейін барып жаңағы археологтардың еңбегі бар. Жалпы адами құндылық тазалық қой, былай айтқанда. Адалдық. Осы үш мәселе ғой, құндылық, тазалық, адалдық. Осы үш дүние осы фильмде бар деп айтылған, үлкен адамгершілік бар. Енді ішінде жаңағы қарама-қарсы кейіпкерлер бар, тартыс бар. Бұл фильмден байқап отырғаным, әр серияда өзі үш топ бар ғой бұл жерде жаңағы. Айдардың тобы, Жаңабайдың тобы, жаңағы Жазира мен Гүлнар. Әр қайсында өзінше тартыс. Жалпы бұл сценарийдің өзі фильмнің басына аяғына шейін бір өзі бір тартыста тұрады. Бір көзге көрінбейтін де көрінетін де тартыс болып тұрады.
жалпы енді бұл қақпан дегенде тікелей қабылдауға да болады. Мына фильмнің енді өзі жүйесінде көріп отырған кезде фильм өзі көзге көрінбейтін қақпан тұр ғой. Адамдар өмірде көп нәрсеге асығады, бір үлкен дүниеге жетеміз дейді, бірақ өздері қақпанға түсіп жатқан, қақпанға түсуге бара жатқанын білмейді ғой. Мынандай байлыққа жетеміз дейді, ол байлықта қақпан тұрғанын білмейді. Сол байлыққа жүгіреді, ұмтылады, барады, қақпанға түседі. Солай осы мағынада негізі. Тікелей қақпан деген мағына емес жалпы. Сол үшін өмірде қай жерде қақпан бар, қақпан жоқ, соны біліп өмір сүрген дұрыс. Жалпы енді мен осы сәтті пайдаланып, жалпы мынау біздің көркемдік жетекші КСРО халық әртісі, ұлт мақтанышы Асанәлі Әшімов ақсақалға алғысымды білдіремін. Өйткені осындай үлкен қор құрып, үлкен жұмыс жасап жатқанына. Ағамыз ақсақалымыз аман болсын. Құрылтайшысы қордың Мейіржан Қорозбаевқа, біздің режиссеріміз Дәстен Шәкіровке, сценарий жазған осындай керемет Мейірмани Нұрлыбекке және біздің бүкіл түсіруші топқа, атқарушы продюсер Нұргел Садығұлы, гримнинг департаментіне, костюм департаментіне, суретшілер департаментіне, жаңа дыбыс жазу департаментіне, әкімшілікке осы фильмде жұмыс жасаған 60-қа жуық біздің актерларымыз бар, әртістеріміз бар. Барлығына алғысымызды айтамын. Осы қиыншылықты жеңіп, қиналмай осы үлкен фильмді түсіріп шыққанымыз үшін үлкен жеңіс болады, бұйыртса көрерменнің жүрегінен орын алатын жақсы телесериал болады деп сенімді айта аламын.